Өнер әлемінен ақпар, шиелі жұртшылығы ең әдемі келіншек спектаклін тамашалады. Облыстың бас театрының гастрольдік сапары Қазақстанның еңбек сіңірген артисі Шайтұрсын Әбдібаевтың 75 жылдығына арналды. Театр өнерінің майталманы Шайтұрсын Әбдібаев Сұлутөбе ауылының тумасы. Өнерге жаны құмар талант иесі еңбек жолын Хабит Мүсірепов атындағы Жастар театрында бастаған. Ал Сахна сардарының шығармашылық ғұмырындағы ең елеулі кезең Нартай Бекежанов атындағы музыкалық драма театрмен тығыз байланысты. Шайтұрсын Әбдібаев аймақтың басты өнер ордасында 60-тан астам рөлдерде ойнады. Сал сері бекпен билердің образдарын өзіне тән стильде сәтті сомдауымен көрермен жадында қалды. Өнер иесі тек сахналық қойылымдарды жандандырып қана қоймай, басшылық қызметте жүріп Нартай театрын көркемдік аясын жаңа белеске көтеріп кетті. Қаншама рөлдерін өтті сахнада. Ақан сері, қозы, ақ жігіт, енді басты рөлдер кілең. Сондай шетелдік авторлардың Сабаның бейнесін, Карнавал герцогының ойнады, Шекспирдің корольдерінде. Яғни өзінің актерлік өнеріменен сыр жұртшылығын сүйсіндірген, өзінің бейнелерімен халықтың жүрегінде қалған үлкен суреткер актер болатын. Жалпы Шайтұрсын мен үшін енді үлкен достық жарасқан, суреткерлік өмір жарасқан. Одан кейін 1977 жылдан 88 жылға дейін 11 жыл біз екеуміз, біреуіміз директор, біреуіміз театрдың бас режиссері ретінде театрды үлкен дәрежеге, республикалық емес, одақтық дәрежеге көтере білдік. Шайтұрсын Әбдібаев облыстың бас театрымен қатар атақты Сыр сұлуы ансамбліне жетекшілік етті. Облыстық филармонияны халық шығармашылығын дамыту орталығын басқарып, облыстық мәдени және тарихи ескерткіштерді қорғау жөніндегі мемлекеттік мекемесінде көп жылдар еңбек етті. Яғни сахна сардары шығармашылықты шыңдай жүріп, Сыр өңірі мәдениеті мен өнерін дамыту жолында табанды тер төкті. Бұл кім? Шайтұрсынның оқытқан оқытушысы Асқар Тоқпан. Соған Шайтұрсынды ұнататын ол. Осы Қызылордаға келгенде сол Шайтұрсынға сондай жақсы бір көңіл білдіретін. Сондай ақ бұл Шайтұрсын мынау ақан серінің әнін айтқанда Қошқарбай баласы Қошқарбайдың шашы қоймын деген әнді айтқанда бүкіл мынау залды мені жар беретін. Үйге келіп айтқанда жаңағы көршілерімді жетіп келетін Шайтұрсын келді деп. Міне осындай азамат еді. Керемет. Мұнан әрі кеш ең әдемі келіншек спектаклімен жалғасты. Драматург Сұлтаналы Балғабаевтың пьесасы бойынша сахналанған қойылым әйел затына қатысты өзекті мәселелерді көтереді. Пьесаның басты кейіпкері Гүлбаршын Алматыдағы жоғары оқу орнында бірге оқыған курстастарымен 10 жылдан кейін жүздеседі. Бұл кездесу күтпеген қауышулар мен түрлі тағдырлардың тоғысуымен есте қалады. Театр жампозы Шайтұрсын Әбдібаевтың 75 жылдығына арналған кеш, өнер мен оның өлкесіндегі дарындардың көзі көңілден кетсе де, есімі әрқашан ел жадында қалатынын көрсетті. Айгөз Қожақова, Алмат Меңдібаев, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Шел ауданынан.